Оңтүстік Қазақстан облысында кәмелет жасына толмағандар арасында өзіне өзі қол жұмсау әрекеттері тыйылмай тұр. Өткен жылы осында 125 дерек тіркеліп, оның 50-і қайғылы жағдаймен аяқталды. Биылдың өзінде 49 жас өспірім тосын әрекетке барып, 20-сы көз жұмған. Осындай жаға ұстатар мәліметтер облыстық прокуратура жанындағы үйлестіру кеңесінің отырысында мәлім болды. Ел аман, жұрт тынышта, мұнша баланың өмірмен қош айтысуы алаңдатарлық жағдай. Ата-аналардың ұрпақ тәрбиесінде жауапкершілікті сезінбеуі, мектеп психологтардың біліктілік деңгейінің төмен болуы, қайғылы оқиғалардың себептері нақты анықталмау сияқты түйткілдер өткір сынға алынды. Сондықтан бұл күрделі мәселе шешімін табу үшін кешенді жұмыстар атқарылуы тиіс. Өкінішке орай, негізгі себептері бүгінгі таңға дейін әлі анықталмай жатыр. Оның осы бағытта бүгін үйлестіру кеңесінде нақты қандай жұмыстар, уәкілетті органдар, құқық қорғау органдары бірлесіп жұмыс істеу үшін нақты іс-шаралар белгіленді. Алдын алу бағытында атқарылу қажет іс-шаралар туралы алгоритмі әзірленген болатын. Олардың бәрі уәкілетті органдарға беріліп, осы бағытта қазіргі таңда барынша жұмысты жандандыруға, яғни келешекте жасөспірімдердің өз-өзіне қол жұмсауға бармауын алдын алу бағытында тиісті жұмыстар жүргізуді бүгінгі мәжілісте қарап, тиісті шешім алынды.